Түркия ақпараттық технологиялар саласындағы жетістіктерін ел экономикасын дамытуға қолданбақ. Осыған сәйкес түрік үкіметі электронды коммерция арқылы жасалатын сауда көлемін 2023 жылға қарай 350 миллиард түрік лирасына жеткізуді жоспарлап отыр. Деректерге көз жүгіртсек, дүниежүзінде тауар мен қызмет көрсету саласындағы электронды коммерцияның үлесі күрт өскен. Мысалы, 2017 жылы интернет сауданың мөлшері небары 3,5% құраса, экономистердің пікірінше 2021 жылы ол 13%-ға жетеді. Ал Түркия премьер-министрі Бинали Индирим республика бойынша 70 миллионға жуық интернет қолдаушысы бар екен ескеріп, бүгінде электронды бизнес түрік экономикасының маңызды саласына айналғанын атап өтті. Çok yaygınlaşıyor. Электронды коммерция өте қарқынды таралып келеді. Ғаламдық экономиканың дамуы 3%-ға төмендеді. Бірақ электронды сауда еселеп өсті. Себебі оның артықшылықтары көп. Атап айтқанда, кедендік және бюрократиялық кедергілер жоқ. Тауарды жеткізу мен төлем жасау ыңғайлы. Мысалы, тапсырыс Америкадан алынуы мүмкін, ал тауар Мерсиннен келеді. Ең бастысы тауар тұтынушыға уақытылы жеткізілуі тиіс. Яғни интернет бизнесте шекара болмайды. Біз 2023 жылы осы электронды коммерция арқылы жасалатын сауда саттықтың мөлшерін 350 миллиард түрік лирасына жеткізуді көздеп отырмыз.